Сол Drift симулятор ойында сатамын достар, енді жазып болды достар, енді сол енді аудармаққа аударып аласыз, енді айдау бір симуляция дей ма, бір нәрсе дейді. Так, мән бермейміз достар, енді сол мә достар, жоқ болып кеттім ба енді достар, енді кешіріңіздер, I'm sorry, I can't believe it. Мен білмедім, мен ауырып қалдым, сөз не видео түсіремін білмеймін, хоррор жоқ, ештеңе ойнайтын жоқ, бірақ Бравл Старс ойна деп тұр, бірақ мен ондай говно ойындарды ойнай алмаймын, қандай детский бір нәрселерді. Енді подписчигім бір кешіретін шығар, енді подписчигімді жазбай кеткенше подписчигім бе ол білмеймін енді. Что-то хабарламайды жүр достар, енді сол режимдерді ойнайтын боламыз достар, ұта алмай қалған бір режимдер бар. Так, мынау осылай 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 болып қалды ғой да. Так, мына ең соңғысын ұта алмай жатырмын, оны кейінге қалдырамыз, кейінге қалдырамыз, кейінге қалдырамыз. Енді мына машинаны тұрғызу, машинаны тұрғызуды қазір ұтып көретін боламыз. Кеттік, 20-шы бөлім, бірақ 20-шы ең соңғысына келдік, бірақ ұта алмай жатыр. Ебать, мынаны қара. Бүйтіп келеміз да, бүйтіп жүреміз. Мынаны қалай айналамыз, қарашы. Айналасы, ой, әкеңнің аузы, тысы, тысы, таста. Енді мына кіреміз, достар. Білмеймін, достар. I'm sorry, I can't believe it. Қазір мен мынаны ұтқан соң, так, мұның бәрі сары-сары да. Десең де. Онда чек тұтақ, чек. Чек, ю, оны істеуге дейін. Боп, кеттік. Без проблем. Бүйтеміз да. Сен негізі мен жақсы ұтып жүрмін, біле, сол сол. Бүйтпейді ойнаймын мен. Дрифтовать етіп былай. Негізі мен бұны жақсы ұтқан сақтадым ғой бұны. Сыйлы істеп жүр. Қайтып қалдым мен. А, дұрыс кетіп жатыр екен. А. Екесі қолдым онда да. Бүйтіп дрифтовать етіп ойнайсың. Мен сүйікті ойындарым бірі. Бұны қалай тілде кездесіңдер бұны? Қалай? 2013 жылы легендарный ойынды қалай жаман ойын деп қалай айта аласыңдар бұл ойынды? Вжың. Ой, бля, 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 бля. Окей. Yes. Best time. Кеттік. Чекпоинт мод. Құлағым қырқышын кетті. Ойын жақсырақ, жақсырақ. Достар, жоқ болып кетті. Бан, ё-моё. I'm sorry, достар. Кешірім сұрап жатырмын. Көп видео шықпаушы. Енді не видео түсіремін вообще, тупой. Менде бір тупоймын да, неге өйтіп түсірмедім? Ей, анаң сыққан. Анаң сыққан, бля, әдейі істейді, өйстіп ше, бля, әдейі істейді, бля, арам. Өтіп кеттім ба не? Айт, мен өткен сияқтымын. Ебать, 48 минут, так, так, так. Отлам. Наш! Сука! Şimdi бля, идея болмады ғой, бірақ жестко, бірақ жестко істелді, бірақ идея болмады. Қышиң негізі мен бұны неге айта беретесіңдер? Айбар деген досым болды бұрында. Как көп күлкісіп кетіп қой, сол катанама құны соғып, пшиң, пшиң, шиң, шиң деп заебал жатады. Сосын әдет болып қалды сол. Біреуге айтсаң, басынан не болады сол да. Так, бүйтіп барасың. Бүйтіп, осы өтеді екенбіз ғой. Так, үш жерде өтсек болды ма не? Жоқ, біреу өтейін. А. Блядь! Сука! Мұнда соғыс өтеші, бір айналғанда жақсы болды. Қышың дейміз. Көрдің бе, жестко өткен, жестко өткен, ебать, дрифтовать етіп. Асықпаймыз, асықпаймыз. Нормально, нормально. Барасың. Қышың дейміз, бля, жестко өтіп кеттік те. Очки сататын бір нәрсе. Өтіп кетті. Так, соғыспай өтеміз, соғыспай. Дейміз. Міне, міне, осылай өтесің. Соғылмай өтеміз, соғылмай. Жай бара бір әдейі өйстіп. Міне, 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 достар. Never lost take. Look at me. Is it the end? What? Бля, заебал. Қайтам бір жақта. Қышиын, бля, зайып бір нәрсені өте алмай жатырмын. Өткізе саламын бәрібір маған. Пух. А, менен пух. Давай бүйтіп өткізе саламыз. Так, бүйтіп. Қышиын дейміз. Бүйтіп, бля, соқтым. Так, бүйтіп өтеміз. Бля, мана күшті өтіп едім, бля. Бүйтіп өтеміз. Қиын жағы қиын, басында болмай болады, басында бір жүресің, болды шешім. Маған жүрсем болды ма? Е, тағы жүремін бе? Түсінбей отырмын. Қазір секунд болған кезде бір іште болады. 47. Міне, good work. Good job деген, good job деген негізі екеуі америка ағылшын тілде басқаша. Әлі базар отқа. Кеттік. Mission 15 деп көрейік. Қызықты видео болуы мүмкін. Сендердің аттарың, лақап аттарың комментарий жазып кетсеңіз, қандай сендер не дейді. Ал мені Наруто дейді барлығы. Енді мен Нарутоның жақсы әдістер істесем болды, бір әдістер көрсем Наруто деп көрді. Бүкіл әдістер білесің ғой енді. Сейтон сен не кіреді? Енді Сейтонды білсең, көрсең бәрі экран көрінбейді ғой мына. Бір еще о, не деп жатыр? Ей, әкең ауыз сен кездесеңсің. Әдейі істеді жұрттар. Яман, ебать. Фу. Зайбан немесе сіңлісі. Бүйтіп жүресің де. Жейміз деп. Әлі жүремін бе не? Кетсейші. Бля! Сука! Заебись, бля, мынау өте қызықты, достар. Жазып алсаңдар, ешқашан іші пыспайды. Never lost take. Look at me. Is it the end? Жеңіл өтіп кетесің ғой басын. Фу, мына шешеңдірайым. Жарақат алдым ғой мен сен кесірінен. Ей, әкең, неғып емеспін? Алданып қалғанмын ше. Шешең сігін ойыны мынау. А мұны құлатып жібереді. Ой, блядь, бә, қиын екен да, білмейсің ақ чек дейді. Түсуді үйрену десең де, түсуді білмесең, бля, бір жастағы бала біледі ғой. Түсіп біледі ғой. Не шарттасам, бля. Атына соғамын бұл еще. Е, бір удар ғой бір. Сендер жазыңдар деген. Ай, бля, күлкім келеді. Бір жағынан кринж де. Видеоны аяқтайтын болып қалыпты, артынан память жетпеуі мүмкін енді бір қызықсыз видео күткенше тек өткен кезде нақ барамыз да. Ана басқаша болды ғой. Сен ұтқаны. Emergency десін. О, нөл, нөл, 15, ебать, 16, вообще 15, mission 16. Қадалып, ёбі, дым болған жоқ та. Шең, шең, шешең сігін. Фу, фу. Иә, бір жағынан үйде тамақ та жоқ, продукт жоқ анасы. Үйде вообще жұмыртқа да жоқ, картоп та жоқ анасы. Сен аштап өлетін болдың. Мен 2 күн болып кеткен шығар, көп жұмыртқа жеп жүрдік қой, бірақ бітті вообще, екі жұмыртқа ғана екен шеше. Нөл, бітті. Өмір осындай ғой, не істейсің? Қаяқта анаң сігін? Қаяқта нахуй? Бүйтіп ұшып келемін де, жең қылып жасаймын ғой. Міне, мына осы айналып келесің ғой, міне, көрдіңдер ма? Міне, статиканы жосып келесің ғой, бүйтіп айналасың да, жең, жең, допамин дейсің да, бүйтіп жүрді. Қышың, қышың. Так, жing, жing. Шеше, дрифовать етіп қойып, чик бар ғой. Шешең тонақты демеші, блядь, соққаным жаман болды да, қып қиын екен да. Шеше, жing, өйстіп айналып келесің ғой, көрдің бе? И анаң жу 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 жу. Саған не болды? Комаром, Комаров, уақыт, блядь, 3 секунд уақытымды кетірдім. Бүйтіп, бүйтіп жүреміз, жing, жing, жing деп бүйтіп жүреміз десін да. Сен, блядь, ей, дұрыс өттім ба, не? Жыртқыш! Бля, мына деген 2 секундны кетіремін ғой. Ебать, мына секундты қара, секундты қара. Бля, кетші. Заебись мына ойыншы. Бір жағынан ашуға тиеді екен де. Шешең дрифовать етіп қой. Дрифовать етіп қойшы. Не дейрекші? Міне, осылай өту керек қой. Аккуратно. Шешең сігін тегі құрсын нахуй. Е, мынау ема, что-то жыным келіп кетті ма? Аз аса сен мақта жібергенсің ғой. Аса сен мақта жібергенсің. Тағы бір чик өткізді. Ой, бля, заебись, заебись анаң. Ой, шешең сігін ойыны нахуй. Нервінің өлетін шығармын, міне. Нервім шығып жатыр мына қазір мына жерден ше. Жай жүрейінші, жай онда. Көттің бір жерін айналасың. Анаң обязательно өткізіп аласың ғой. Бұрып қалсаң қатты. Соғып өлесің. Заебал. Болып қалды уже. Көрдің бе? 40 секунд болып қалды. Міне, болды уже. Міне, ебать! Дәл көрдім. 39, ебать, миллиметр кішкене секунд, ебать, қайта басып жүрме. Не қуып кетті мына телефон? Нормально, бірақ все, все нормально. Чектен көрсең, нихуя чектер, ебать. Видеоны аяқтаймыз ау, мен капалмен жетпейді тоқтым. Ал достар, сол енді көп видео түсірмейміз, кешіріңіздер. I'm sorry. Енді түсетін жағдайлар бар ғой енді. Түсінесіңдер бір жағынан енді, достар, бізге тіркелсе сұрақ, сол не видео түсіріп білмей жүрмін осы күн. Енді жалғасын осы ойынды енді шығады осы. Енді қазір монтаж болады, қазір жіберу керек дегендей. Қазір тағы пидоразм шығуы мүмкін бір. Бір жағынан ше. Ой, не күт. Ал достар, рахмет, кім керек өтпеңіздер. Енді сол енді видео кетеді. Қашан енді подписчик бәрі көбейтті. Қашан рахаттанып, одан бері енді харам жолдан ақша табу негізі болмайды ғой. Егер сен де тикток түсірсең, тикток енді айта кетсем, тикток түсірсең, түсіресің ғой. Короче, сенде 1 миллион просмотр болады, 8 миллион, 9 миллион ақша табасың. Прикинь, ол не Ебать, 9 миллион. А, басыңда ақша ғой, е, кім кие салады бұндайға, е десең де. Е, жинау мүмкін емес шығар мынандай біреулерде, бірақ бар енді, олар бай шығар, бірақ ТикТокты қайда оны шығарған адам не? Ақшасы жең болып отыр, міне. Байып отыр, бірақ ол, бірақ бәрі ол бізге ақшасын берсе, ол қазақстандікі емес. Бірақ бір біреудің суреті, шалдың суреті тұрған бір нәрсені береді ғой, бір ақша. Қазақстанда өтпейді ондай тиындар, ана мә, береміз дейді ғой саған. Ондай болмайды, достар. Просмотрге де төлейді дейді қазір, прикинь, барлығында. Ютубта да негізі бұрында подписчикке дейін болған. Енді 100 000 болса, енді 100 мыңдай бір почти, жоқ, 10 мыңдай болса, енді 100 000 береді. Ал 100 000 берсе, 1 миллион бере береді. Былай былай көтеріле береді, көтеріле көтере берсең, жақсы болады. Нені көтеру керек дейсің де. Let's go, пока, но тебе.